жамбыл облысы байзақ ауданы дүмекент ауылы дүмекент орта мектебі шахмат үйірмесі дене шынықтыру пәнінің мұғалімі ескендір темірхан әділханұлы сәлеметсіңдер ме оқушылар бүгінгі сабақтың тақырыбы шахмат ойыны туралы жалпы түсінік шахмат ақыл ой спорт түрі шахмат сөзінің мағынасы парсыдан патша шах өлді мат дегенді білдіреді әлемдегі ең кең таралған ойындардың бірі саналады шахмат ойынының ережесі шахмат екі ойыншы арасында шахмат тақтасында ойналады ойын тақтасы алпыс төрт шаршыдан тұрады ойынның басында әрбір ойыншының иелігінде ақ немесе қара түсті 16 алты тас шахмат фигурасы болады бір патша бір уәзір екі піл екі ат екі тұра және сегіз пешка ойынның мақсаты қарсыластың тастарына шабуылдай отырып патшаға мат қою шахмат ойынының тарихы бір мың қазақ жазуының соңғы орыстандыру емле реформасына дейін қазақ тілінде дәстүрлі шатыраш делініп келген үнді аңыздары бойынша билеуші шерам шахматпен ең алғаш танысқан кезде оның өзгешелігіне әр, әр түрлі әдемі комбинациялардың байлығына масаттанды ал осы ойынды ойлап шығарған дана оның қол астында екенін біліп билеуші оған ерекше алғыс білдіргісі келді сонда әмірші үнді Данышпан кез келген бейімтайын орындауға уәде берді ал дана оны бидай дәнімен таңғалдырады берілген шарт бойынша данышпанға шахмат тақтасын бірінші шаршысына бір екінші шаршысына екі ал келесі шаршыларға бұрынғыдан да екі есе артық бидай дақылдары берілуі тиіс және еді және билеуші осы са, са, санның қанша екенін білмей оны та есептеп таңертең ғана математикалық шешім келіп оның мүмкін емес екенін әміршіге түсіндіреді себебі данышпан айтқан сан бүкіл үндістанның бидай дәндер санына тіпті бүкіл әлемнің бидай дәндер санына жетпейді екен бұл сан 18 сегіз квинталион төрт квадрат лион жеті триллион 073 миллиард жеті миллион бес жүз осы мысал арқылы біз математиканың шахматта жасаған таңғажайып мүмкіншіліктеріне көз жеткізе аламыз шахмат ойынының пайдасы сезіну уақыт бізден әр нәрсені ойла... ойланып жасау талап етеді таң атқаннан кеш батқанша біз әртүрлі ұсақ түйек жұмыстарға және маңызды жұмыстар шығып қалып нақты шешім қабылдар кезде бірде бірден тұрақты шешімге келе алмай меңзең болып қаламыз Осын, осындай жағдайда шахмат ойынының көмегі көп себебі ол ойлау қабілетін дамытуға өз септігін тегіз, тигізеді шыдамдылыққа үйретеді егер сіз шыдамсыз адам болсаңыз онда қарсыласыңыз жеңуіңіз екі талай өйткені шахмат шапшаңдықты және шыдамдылықты талап етеді шахмат ойнаған адам бір түйіннің шешімін табу үшін тез әрі дұрыс шешім қабылдай білу қажет ал шахмат адамды шыдамдылыққа үйрететін бірден бір құрал болып табылады шыдамын ұстай білген адам, адам табысты болып келеді ойлау қабілетін басқара білу ойлау қабілетін жеңдіре білген адам ойында ғана емес кез келген қызметте табысты болып жеңіске жете алады ал жеңіске жету үшін адам дұрыс шешім қабылдай білуі тиіс шахмат ойыны жеңіске жеткізуге бағыттайтын ойынның бір түрі осымен сабағымыз аяқталды назарларыңызға рахмет